Bilim kılım üyrenbökke talap kılışlarga əweli bilmek gerek. Talaptın özünün biraz şartları var. Olardı bilmek gerek. Olardı bilmey izdegenmen tabılmaz. Əweli bilim kılım tabılsa dünyanın bir kızıqtı nersesine de gerek bolar etdip izdemeske gerek. Anın ışın bilim kılımının özünde gana kumar antık bolup bir gana bilmektiktin özün devlet bilsen, hem er bilmegeninde bilgen uaqta, köngülde bir rahat, huzur hasil bola. Sol rahat bilgeninde berik ustap, bilmegeninde tağda sonday bilsem eken dep ümittengen kumar, mahabat payda bolat. Sonda er bir estigeninde, körgeninde, köngülün jaqsı qıp, anık öz suretimen işke jaygastırıp alat. Егер дин көңілің өзге нәрседе болса, білім ғылымды бірақ соған себеп қана қылмақ үшін үйренсең, ондай білімге көңіліңнің мейірімі, асырап алған шешеңнің мейірімі секілді болады. Адам көңілі шын мейірленсе, білім ғылымның өзі де мейірленеді. Тезірек қолға түседі. Шала мейір, шала байқайды. Екінші. Ғылымды үйренгенде ақиқат мақсатпен білмек үшін үйренбек керек. Бақасқа бола үйренбе, азырақ бақас көңіліңді пысықтандырмақ үшін салал демес, көбірек бақас атамды түземек түгіл бұзат. Аның себі әр бір бақасшыл адам хақты шығармақ үшін ғана бақас қылмайды, жеңбек үшін бақас қылады. Ондай бақас хасутшілікті зорайтады, адамшылықты айт, бәлкім азайтады. Және мақсатты ғылымдағы мақсат болмайды. Адамды шатыстырып, жалған сөзге жеңдірмекші болады. Мұндай қыл өзі де бұзықтарда болады. Жүз тура жолдағыларды шатыстырушы кісі, бір қисық жолдағы кісіні түзеткен кісіден садаға кетсін. Бақас өзі де ғылымның бір жолы. Бірақ оған хирслан қарамайды. Егер хишланса, өз сөзімшіл ғұрурлық, мақтаншақтық, хүсітшілік бойын жеңсе, ондай кісі адам бойына қорлық келтіретін өтіріктен де, өсектен де, ұрсып төбелесуден де қашық болмайды. Үшінші, әр ақиқатқа тырысып, іждахатыңмен көзің жетсе, соны тұт, өлсең де айырылма. Егер де ондай білгендігің өзіңді жеңе алмаса, кімге пұл болады? Өзің құрметтемеген нәрсеге бөтеннен қайтып құрмет күтесің. Төртінші. Білім ғылымды көбейтуге екі қару бар. Адамның ішінде бірі мұлахаза, екіншісі мұхафаза. Бұл екі қуатты зорайту жақатында болмақ керек. Бұлар зораймай, ғылым зораймайды. Бесінші, осы сөздің 19-шы бабында жазылған ақыл кеселі деген төрт нәрсе бар. Содан қашық болу керек. Соның ішінде уайымсыз, салғырттық деген бір нәрсе бар. Зинһар жаным, соған бек сақ бол. Әсіресе, әуелі Құдайдың, екінші халықтың, үшінші дәулеттің, төртінші ғибраттың, бесінші ақылдың, ардың, бәрінің дұшпаны ол. Ар бар жерде болмайды. Алтыншы, ғылымды ақылды сақтығы мінез деген сауыты бар. Сол мінез бұзылмасын. Көрсек сарлықпен, жеңілдікпен, ебіреудің орынсыз сөзіне, ебір кез келген қызыққа шайқалып қала берсең, мінездің беріктігі бұзылады. Онан соң оқып үйреніп те пайда жоқ. Қоярға орны жоқ болған соң, оларды қайда сақтайсың? Қылам дегенін қыларлық, тұрам дегенінде тұрарлық, мінезде азғырылмайтын ақылды, арды сақтарлық беріктігі қайраты бар болсын. Бұл бір ақыл үшін аршы болсын.